алыстағы ағайынды толғандырған мәселелер мен тәуелсіздік жетістіктерін ел жұртқа паш ету. Осы мақсатта әртүрлі саладан жасақталған 300-ге жуық өкілдер жолға шықты. Тәуелсіз Қазақстан поездының жолаушылары енді ауыл аймақты аралап тұрғындарды толғандырған мәселелердің шешімін іздейді. Елордадан аттанған мерекелік поезд құрамының мақсат міндеттері жайлы Әсел Тумашқызы әңгімелесін. Алыстағы ағайын жыл сайын Астанадан келетін поезда асыға күтеді. Өйткені басы ауырып, балтыры сыздаған жандарға білікті мамандар диагноз қойып, кеңес береді. Игі дәстүр биыл да жалғасын тапты. Мерекелік поез құрамында 72 дәрігер бар. Олар талай жанның айығып кетуіне септігін тигізіп жүр. Бұл менің екінші сапарым. Біздің құрамымызда бұрыннан бері істеп келе жатқан дәрігерлер бар. Бұл жаңағы тәжірибе жүзінде көп елді шалғай жатқан ауылды мекендерге көп практикалық көмек көрсететінімізді анықтады. Сондықтан біз тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына байланысты осындай көмек іс-шаралар атқаруға қуанышпен атсалысып бара жатырмыз. Керуен сапында министрлік өкілдері, білікті заңгерлер мен халық қалаулылар да бар. Егемен еліміздің ен даласын шарлап шығатын пойыз 35 ауыл аймаққа басын бұрады. Сапар аясында қоғамдық қабылдаулар, пайдалы кеңестерден бастап, қайырымдылық шаралар да өткізу жоспарда бар. Ауылды, елді мекенде жоқ мамандар осы біздің пойызымызда болады. Біз барған жерімізде таңертеңгі сағат 9-дан кешкі сағат 7-ге дейін, 6-7-ге дейін қабылдау жасап, адамдарменен кездесіп, елдің тарихы жөнінде айтып, әңгіме жүргізіп, ал ең бастысы мынау ұлтаралық достыққа, келісімге, діни келісімге үлкен мән бермекшіміз. Бүгін алғашқы сапарға аттанған тәуелсіз Қазақстан пойызы ендігі Қарағанды облысына табан тіреді. Енді мамандар 43 күннің ішінде шалғайдағы тұрғындармен жүздесіп, хал-қадірінше қол ұшын беруі тиіс. Ал мерекелік пойыз 14 желтоқсанда өз сапарын Алматыда түйіндейді. Әсел Тумашқызы, Ержан Рахманбердиев, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астана.